Сіз айта беріңіз енді өзіңіздің. Мына масканы шешіп қойып алдыңыз. Мен Исақұлова Баян, Шымкент қаласының тұрғынымын. Менің балам Алматыға жұмыс істеуге кеткен. Жұмыс істеуге кеткен. Жылап-жылап болды. Енді білмеймін, статья 191-де өшіріліп қойған. Өзі Шымкентте жатыр. Алматыда тергеватқан жоқ. Ешкім ештеңе білмейді. Анжа қабарсам білмеймін дейтін, ажа қабарсам білмеймін дейді. Хотя баламды үйге, подстражы үйге жіберсінші деп жатырмын. Ауырып жатыр, де кір алмаймын, не маған қағаз берілмейді кіріп көруге балама. 19 жасар балам мен. Мен жалғыз басты анамын, жалғыз түйір перзентім бар. Өтініш, босатсыншы баламды. Сәрсенбек Диас. Аты жөніңді айт. Исақұлова Баян. Осы Шымкентте тұрасың. Шымкент қаласының тұрғыны. Баланың аты жөні. Сәрсенбек Диас. Қазір енді сол қамауда жатыр ғой. Қамауда мына сәуле деген изоляторда жатыр. Не кіре алмаймын. Кіруге де қағаз жоқ. Ана жаққа барам қағаз беріңдер деп, мына жаққа барам қағаз бер. Адвокат бар. Ол адвокат пока следователь қолына ештеңе алған жоқ. Бұларды әлі дұрыстап тергеген де жоқ. Жұмыс істеріне тағы статья аламыз деген деп жатыр. Өздеріңіз жалдадыңдар ма әлде? Өзіміз жалдадық. Өзіміз жалдадық. Кім деген адвокат? Күлипа деген апай. Күлипа? Отчествосын ұмытып қалдым. Күлипа деген. Сол. Жақсы. Енді